Ассаламу алейкум, армысыздар. ТДК 42 арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Еркебұлан Нұрпейісов, алдымен аңдатпа. Экономикалық саясат қару ретінде ашық қолданылуда. Жаңаөзендегі екі қабатты үйде болған жарылысқа көршімізді кінәлап жатыр деген тұрғындар сарапшылар шешімімен келіспейді. Халық қатысатын бюджет жобасы бойынша тұрғындар тарапынан ұсынылған жобалар саны белгілі болды. Экономикалық саясат қару ретінде ашық қолданылуда. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев Астана халықаралық форумында сөйлеген сөзінде әлемде орын алып отырған геосаяси ахуалдың әсері жайында айтты. Айтулы жиынға Қатар әмірі, Қырғызстан президенті, Босния және Герцеговина президиумының төрағасы, Өзбекстан премьер-министрі және Қазақстан мен әріптес елдердің үкімет мүшелері, дипломатия, бизнес және ғылыми топтардың өкілдері қатысты. Сондай-ақ Біріккен ұлттар ұйымы бастаған халықаралық институттардың өкілдері де осы форумда бой көрсетті. Астана халықаралық форумы бұл диалог алаңы. Айтулы жиында әлемде орын алған геосаяси ахуал, экономикалық дағдарысқа қатысты мәселелер талқыланды. Форумға жиналған қауым сын-қатерлер мен дағдарысы жою жолдарын, бейбітшілікті, прогресс пен ынтымақты жақтайтын дауыстарды күшейту мәселелерінде сөзге тиетті. Форум жұмысына қатысқан мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев бұрын-соңды болмаған геосаяси шиеленіс кезінде бізге мұндай қарым-қатынастар өте қажет. Жеке бөлінушілік күші тек геосаяси мәселемен шектеліп қалмайды, оның экономикалық астары да бар деді. A period of unprecedented geopolitical tension. Экономикалық саясат қару ретінде ашық қолданылуда. Бұл қарама-қайшылықтар, санкциялар мен сауда соғыстарын, мақсатты борышкерлердің саясатты қаржыландыру көздерінен шектеуді немесе жоюды, сондай-ақ инвестицияны бақылауды қамтиды. Еркін сауда, жаһандық инвестиция, инновация және адал бәсекелестік секілді факторлардың жиынтығы соңғы 10 жылдықтарда негізі қаланған әлемдік бейбітшілік пен дамудың іргетасын біртіндеп қирата бастады. Бұл өз кезегінде әлеуметтік толқуға, мемлекеттердің іштей бөлінуіне және олардың араларының шиеленісіне алып келеді. Қасым-Жомарт Тоқаев геосаяси қысымдар бір-бірімізді алшақтатып жатқанда біз бірігуге, ықпалдасуға, ынтымақтасуға, өзара қол ұшын созуға деген анық императивпен бетпе-бет келеміз. Бұл жердегі негізгі идея осы деді. Сонда қазақ басшысы геосаяси қиындықтарға қарамастан шетелден кең көлемде инвестиция тартуды жалғастырамыз және Қазақстанда бизнес жүргізу үшін барынша жағдай жасалатынын айтты. Қазақстан has worked hard to maintain friendly relations with all global and regional partners. Шетелдік серіктестіктерімізде де осындай жауапкершілік сезім болады деп үміттенеміз. Бұл біздің саясатымыздың негізгі қағидаттары. Өз кезегінде бұл еліміздің экономикалық дамуында маңызды рөл атқаратын шағын және орта кәсіпорындар үшін тең құқық пен мүмкіндікті қамтамасыз етеді. Былтыр Қазақстан экспорты 40%-ға артты. Дегенмен біздің жалпы ішкі өнімнің едәуір бөлігі бұрынғыша энергетикалық секторға тиесілі. Шетелдік қонақтардың алдында сөзінде Қасым-Жомарт Тоқаев заң мен тәртіп басты ұстаным екенінде айтып қалды. Ел ішінде әділдік, заң үстемдігі, теңдік және әділ сот төрелігі қағидаттарын енгізу үшін реформа жүргізуге бағытталған тиісті шараларды қолға аламыз. Заң мен тәртіпке негізделген менің ұстанымым айқын. Бұл жаңа әділетті Қазақстанды құрудың берік негізі. Сондай-ақ мемлекет басшысы қолданыстағы жүйені өзгертуді көздейтін жолымыз әлі біткен жоқ. Біз саяси реформалар мен адами капиталға инвестиция құю ортақ табыстың қақпанынан құтқарып, экономикамызды бейлінше тұрақты ететін жақсы түсінеміз деді. Алайда Қазақстан таңдаған жолын абыроймен жүріп өту үшін барлық сын-қатерге дайын болу керек екенін де айтып өтті. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Жаңаөзендегі екі қабатты үйде болған жарылысқа көршімізді кінәлап жатыр. Осылай деп шағым айтқан тұрғындар мен жарылыс салдарынан қайтыс болған марқұмдардың туыстары әкімдік алдына жиналды. Олардың айтуынша сарапшылар жарылыс бірінші қабаттағы пәтерде газ жиналуының салдарынан болды депті. Дегенмен үй тұрғындары бұл шешімге түбегейлі қарсы болып отыр. Өйткені жер астына көмілген газ құбырында ақау болғанын өз көзімізбен көрдік дейді тұрғындар. Ал сарапшылар көгілдір отын жертөлеге қалай жиналғанын анықтай алмай отырғандарын айтады. Жаңаөзеннің әкімдігіне жиналған халық тергеуді қайта жүргізуді талап етіп отыр. Себебі екі айға жуық сараптама жүргізген қос компанияның шешімімен келіспейтіндерін айтты. Жиналғандардың айтуынша сарапшылар бірінші қабаттағы 7-ші пәтерде газ ашық қалып, жарықты қосқанда жарылыс болды депті. Алайда тұрғындар мұнымен келіспей, дүмпу жертөледен болды деп отыр. Ал 7-ші пәтер иесінің денесін 46% күйік шалған. Азамат жарылыс болған күндегі оқиғаны өзі баяндап берді.
Біздің үйде дейтін тамақты мен тек қана әбетте жейм, кешке қарай бір жейм болды, сағат алтыларда. Газ дейтін бізде жауық тұрады бастайын, менен басқа ешкім тұрмайды ол үйде. Қызым бөлік тұрады екі қомытық үйде. Өзім сол демалып жатып, таңертең ауыз ашарды, ауыз бектерде таңертең тұрып, туалетке баратқанда жарылған зат қой, сол сағат төрттен кеткенде. Біздің үйден газ кетті дейді, ол қалай біздің үйден газ кетеді. Газ кететін болса, мен өліп қалмаймын ба мысалы, ең бірінші очередь. Жарылса, біздің үй жарылмай ма? Жер астын қазған, қазғанда үлкен құбыр шықты, жаңа пластмас құбыры 560 миллиметрлық пен құбыр шықты. Оны астын қазсақ, оны астында кішкентай үйлілік труба жатыр. Ол 10 есе кішкентай труба ғой. 10 есе кішкентай трубаның үстінен үлкен трубаны алып та сала салған. Ол қасқа деген салмақпен ез жіберген, ол жарылып кеткен. Жарылғанда астынан трещина пайда болғанда, стыктан, стык дейді, сварной шовтан. Сол жерден тек жарылыс болып жарылыс болып тұр, сосын ашшы деді, газды ашып көрттен, газовиктер болып, аш қалғанда анау деген, напор деген, мына жерден, ол жерге қарап тұр да, жаңа тесік жағы да, сол жерге шаңытып кет, оның биікке өрсең ол деген, білмеймін, төртінші қабатқа дейін барады, ол қысыммен бар ғой, ана напоры бар ғой газдың. Бұл марқұм Серік Исатаевтың жарылыстан 5 күн бұрын түсірген видеосы. Туыстары ағамыз ажалы осы газдан болатынын білгенде қайта-қайта ескертіп еді, бірақ ешкім құлақ аспады деп отыр. Айналғанда кінәнің бәрін жалғыз тұратын көршімізге жауып құтылмақшы дейді олар. Әкімдіктегілер тергеудің әлі аяқталмағанын айтты. Ол кісілердің алдын ала болжамдары бойынша қазіргі таңда сол жертөлеге жинақталған газ, сол жертөледен жинақтау арқылы мына құбыр мұржалар арқылы, яғни канализацияның мұржалары арқылы жоғарғы этаждарға газ жинақталған дейтін қорытынды бар. Ол жерде енді сол газдың жинақталуы негізінде ары қарай үйдің свет дейміз ғой, жарығын қосқан кезінде осында жарылыс болғандығын анықталып отыр. Бірақ енді құрылыс орнынан орын алған газ бен үйдің арасындағы қатынасын табылмады. Енді әкімдік тұрғындардың наразылығына байланысты Астанадан дербес сараптама орталығын шақыртыпты. Сондай ақ төтенше жағдайлар министрлігіне де хат жолдаған. Руслан Мұхан, Мұхағали Нұрдәулет, арнайы ТДК 42 үшін Маңғыстау облысынан. Атырауда тұрғын үй кооперативтеріне миллиондарын салған салымшылар шу шығарды. Жиылғандар қыруар қаржыны жинап алып, бізді баспанасыз қалдырғандар жазалансын деген талап қоюда. Іске қатысты құзырлы органдар не дейді? Құрылыс компаниясы жұмысты әкімдіктің рұқсатынсыз бастағаны қаншалықты рас? Әріптесім Нұрлыбек Бағыт анықтап көрді. Сарайшық Девелопмент кооперативі қалашындегі 4 бірдей тұрғын үйдің құрылысын 2019 жылы бастаған. Жиылғандардың бәрі миллиондарын сол баспанаға салыпты. Тұрғындардың ішінде 100% ақшасын аударып, қос пәтер сатып алғандар да бар. Қазір не үй, не қаржыға қол жеткізе алмай жүр. Квадрат метрі бізге 130 мың шамамен дегесін, біздер ләппайтақсы деп жүгірдік қой бәріміз. Айында қазір сіздер инфляцияны көріпсіздер, жыл сайын емес, ай сайын өсіп жатыр. Біз мына процесті күте беретін болсақ, біздің инфляция өсіп кетеді, біз үй түгіл енді временкіде алмаймыз мына ақшаға. Мен өзім қазанатта 6 миллионым жатыр. Маған 6 миллион 60 миллиондай ақша қазір. Маған керек ол ақша. Оның жатқаннан ешқандай пайда жоқ маған. Соны тезіріп қайтарса екен, полиция кішкене атсалса екен, міндетті түрде біздер бас прокуратура бір ақордаға барып, жалуымыз жүйелі баруымыз міндетті емес қой, жергілікті жерде неге шешілмейді мәселе? Почему акимат это не контролировал? Тергеу амалдары жүріп жатыр, бірақ әкімдіктегілер әу баста оны неге қадағаламаған, олар қала ішінде кім нысан салып жатқанын неге бақыламайды, неге тексермейді? Бұл жерде бір ғана адамның кінәсі бар деп айта алмаймыз. Мұнда бүтін қылмыстық топтың жұмысы жатыр. Жауапты басқарма мамандары компания құрылысты жүргізуге еш рұқсат алмағанын айтады. Жұмыс тұрғындардан шағым түскеннен кейін ғана тоқтатылған, ал сақалды ғимараттарды аяқтауға қазір еш мүмкіндік жоқ дейді. Сот әкімдікті міндеттесе, инвестор іздеумен айналысамыз деп отыр. Рұқсат құжаттары жоқ, аталған жекалар бойынша ешқандай құжаттары жоқ. Нобайлық жобасы келісім алынған, алайда мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау басқармасына хабарлама, құрылыс монтаж жұмыстары басталғандығы туралы хабарлама жолдамаған. Яғни біздің басқармаға хабарлама келіп түскен жоқ, құрылыс болып жатыр деп. Алайда Атырау облыстық прокуратурасының ұсынысы бойынша аталған құрылыстарға әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекске сәйкес жауапкершілікке тартылып, құрылыстар тоқтатылды, сот қаулысы бар. Облыстық полиция департаментіне алданған 200-ге жуық адамнан арыз түскен күдіктілердің бірі, яғни 1990 жылғы Ақтау қаласының тұрғыны қамауға алынып, азаматша бұрында алаяқтық бабымен істі болған. Тергеу барысында 9 күрделі сараптама тағайындалып, іс жан-жақты қаралып жатыр, тексеріс аяқталуға жақын екен.
4 кооперативке қатысты тергеу амалдары қылмыстық кодексінің 190-шы бабы 3-ші бөлігімен 195-ші бабының 4-ші бөлігімен сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Бір күдікті әзірше қамауда, бір адамның бөлек басқа құрылтайшылар болады. Соларға қатысты заңды шешім қабылданатын болады. Қамаққа алу немесе қандай да бір заңды бағасы беріліп, олардың құқықтық жауапкершіліктері қарастырылатын болады. Тергеу басқармасының мәліметіне сәйкес, тергеу амалдары шарықтау шегіне жетуге таяу, жақын арада сотқа жолданатын. Бармаған жер баспаған тау қалмаған тұрғындардың күтуден басқа амал жоқ. Қоныстойын тойлауды армандағандар енді тергеудің аяқталғанымен сот шешімін күтеді. Нұрлыбек Бағатайбек, Байзақ, ТДК 42, Атыраудан. Ақтөбеде әлі күнге дейін бірде-бір субұрқақ іске қосылмаған. Жалпы қала бойынша 20-дан астам субұрқақ бар. Олардың жартысын қайта жаңартуға өткен жылы қазынадан 245 миллион теңге бөлінді. Дегенмен саябақтар мен скверлерде субұрқақтар әлі қосылмаған. Неліктен? Айдос Мәлігұлы жағдайды айтады. 22 су құрылымы жарамсыз. Олардың барлығы бірнеше жыл бұрын істен шыққан. Мамандардың айтуынша субұрқақ ыдысының өзі суды ұстамайды. Сондықтан сорғылар жанып кетеді екен. Қазір аймақта 40 градус ыстық. Тұрғындар аптапта субұрқақтардың болғанын қалайды. Обязательно нужны, тем более в такую погоду, как сейчас. Нужно вовремя проводить такие работы, чтобы к началу сезона была готовность номер один. Фонтаны должны обязательно работать в летний период, чтобы отдыхали здесь люди с детьми. Вот они должны летом работать, жару тем более сейчас. Резкая такая жара наступила. Субұрқақтар іске қосылмауына таразды компания кінәлі екен. Ол жалпы сомасы 245 миллион теңгеге 8 нысанды қайта жаңартуды қолға алыпты. Өткен жылдың соңында барлық субұрқақтар бөлшектелген, бірақ жаңартылмапты. Жөндеу бригадасына ауа райының қолайсыздығы кедергі болыптымыз. Енді шенеуніктер жосықсыз мердігерді сотқа беріп, жауапқа тартуға ниетті. Не выполнил свои обязательства. Өз міндеттемелерін орындамады. Бүгінгі таңда тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі сотқа жосықсыз деп тану туралы талап арыз берді. Қалған 14 субұрқақ бойынша бюджет қаражаты бөлінді. Қазіргі уақытта конкурстық рәсімдер жүргізілуде. Сот талқылауы жүріп жатқан кезде жөндеу жұмыстары тоқтатылды. Бұл 8 дизайн тек келесі жылы ғана жаңартылмақ. Ал қалған 14 субұрқақты айдың соңына дейін іске қосуды жоспарлап отыр. Оларды ұстауға бюджеттен 25 миллион теңге бөлінді. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбеден. Оралда ағайынды 2 жасөспірім суға батып кете қала жаздады. Оқиға 7 маусым күні кешқұрым мәдениет және демалыс саябағы аумағында болған. Толығырақ алдағы сюжетте. Сағат 22:50-де жаяу жүргіншілер көпірінің астында 11 жасар бала байқаусызда шаған өзеніне құлап кеткен. Оны құтқарамын деп 16 жастағы ағасы суға секірген. Сол кезде олардың анасы айқайлап адамдарды көмекке шақырған. Өзен бойымен патрульдеуде жүрген екі құтқарушы қайықпен жедел көпір астына жеткен. Соның барлығын көрген халық айқай шығарды. Анасы болды айқай шығарған. Осы уақытта біздің жедел құтқару жасағын құтқарушылар осында кезекшілік өткізілді. Сондықтан біздің құтқарушы Кажеденов суға секіріп, екі баланы шығарды. Өткен жылы облыста 15 адам суға батып кетсе, оның 6-ы балалар. Жалпы Батыс Қазақстан облысының аумағында суға түсу науқаны басталды. Ал қалалық төтенше жағдайлар басқармасы мамандары таратқан мәліметке сүйенер болсақ, өткен жылғы жазғы маусымда қауіпсіздік шараларын сақтамаудың салдарынан 3 адам суға кетіп қаза болыпты. Ал биылғы маусымның басталғанына көп болған жоқ. Дегенмен де құтқарушылар жазатайым оқиғалардың тіркелмегенін айтады. Сол себепті суда сақ болайық ағайын. Облыс аумағында биыл барлығы 24 суға түсуге арналған жағажай жұмыс жасайды. Тасқалауданда бір коммуналдық, Шыңғырлауда бір жеке жағажай жаңадан ашылып отыр. Нысандары мен су шаруашылығы құрылыстарында жаппай демалуға, туризмге және спортқа арналған 69 орын анықталды. Қазіргі уақытта нақты иелеріне бекіту жұмысы жүргізілуде. Су айдындарының қаупі, шомылу үшін жабдықталмаған учаскелерде 307 тыйым салу белгісі мен 77 ақпараттық стенд орнатылған. Сонымен қатар 20-ға жуық суға шомылу орындарының асты қатты тұрмыстық және қауіпті заттардан таза. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Оралда орталық базар аумағында таңғы сағат 9:56-да жеңіл көлік тура көше ортасында өртеніп кетті. Қиылыстардың бірінде Volkswagen көлігінің моторы бықсып, соңы осындай өртке ұласқан. Тұтанған жалынды өрт сөндірушілер 15 минутта ауыздықтады. Қайта көлік тізгіндегі азамат пен жолаушысы салоннан шығып үлгерген екен. Жалпы жыл басынан бері қалада 24 көлік жанып кеткен. Бұл күнгі оқиға барысында зардап шеккендер жоқ. 101 телефон номеріне Орал қаласы, Мұхит және Театральный көшелерінің қиылысында 1992 жылғы
Volkswagen Passat маркалы автокөлігінің моторлы бөлігінде өрт шыққан туралы хабарлама келіп түсті. Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті заңсыз тасымалға қарсы рейдтік шараларды бастады. 5 күн бойы өтетін рейд заңсыз такси жүргізушілердің жолын кеспек. Толығырақ алдағы сюжетте. Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті мамандарының таратқан мәліметтеріне сүйенер болсақ, өткен сенбі-жексенбі күндері облыс территориясында 35 жол көлік оқиғасы тіркелген. Оның дені осындай алыс аудандарға немесе алыс облыстарға баратын жол бойында орын алған көрінеді. Осы орайда бүгін сақшылар жол бойына шығып, қауіпсіз жол тасымалы немесе заңсыз тасымалға қарсы іс-шараларды қолға алды. Бұл рейдтік іс-шара шамамен бір апта көлемінде жалғасатын болады. Батыс Қазақстан облысында жыл басынан бері 126 көлік оқиғасы тіркеліп, соның салдарынан 30 адам мерт болып, 158 адам түрлі жарақаттар алды. Бүгінгі таңда 16 статистика көңіл көншітпейді. Ең сұрақ сол көлік жүргізушілердің өзі қауіпті қадамға басты еді. Салдарынан жетім қылған бала, жесір қалған әйел, жақынан айырылған туыс көп. Ал көлік тізгіншілері мұны жоққа шығармай отыр. В городе очень много аварий, по трассе, конечно, не есть. Негізінен қалада көлік апаты көп болады, көзімізден көріп жүрміз. Сондықтан осындай шара жиі болса екен. Мүмкін сол кезде заң бұзушылық азаяр. Өздеріңіз көріп тұрғандай, дәл осы күнгі іс-шара барысында заңсыз фактілерге жол берген үшін бірқатар автокөлік иелеріне айыппұл салынды. Бүгінгі рейд барысында 16 заң бұзушылық тіркелген. Алдағы 4 күнде қалаға кіріп шығар жолдың барлығында осы шара ұйымдастырылады. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК ақыркегі телеарнасы. Санитар дәрігерлер ерте пісетін көкөніс пен жеміс жидектерді сатып алмауға шақырады. Өйткені оңтүстік облыстарда нитраттардан улану дерегі тіркелген. Осы орайда Орал қаласында лаборатория қызметкерлері орталық базардағы кәсіпкерлерге түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Көздің жауын алатын сан алуан түске бойылған дәмі балдай жеміс жидектер. Қайсысын таңдарға білмей басың айналады. Алайда ауру астан демекші, ерте піскен жеміс жидек пен көкөнісі сатып алуға асықпаңыз. Санитарлық эпидемиологиялық бақылау комитетінің өкілдері құрамда нитрат мөлшері жоғары өнім денсаулыққа кері әсер етіп, уланып қалуыңыз мүмкін дейді. Мамандар бабақша өнімін жайма базардан емес, тексерілген сауда орындарынан алуға кеңес береді. Базардан алғанның өзінде суға салып жақсылап жуу керек. Ең алдымен қауіпсіз өнім. Қауіпсіз өніммен қамтамасыз ету үшін сатушылар өнімдердің өндірушілермен қойылған сақтау, тасымалдау және сату шараларын сақтау керек, жарамдылық мерзімдерін, температуралық режимді сақтау керек. Ал өнімді тұтынушылардан ең алдымен өнім сатып алмастан бұрын кез келген жерден емес, яғни арнайы рұқсат етілген сауда орындарына сатып алу керектігін және өнімнің таңбалануына, жарамдылық мерзіміне аса маңызды көңіл аудару керек екендігін ескертеміз. Оралда жылу екі жайма базардың саудасы қызғыз қайнайды. Алып сатарлар көше бойында көбінесе жемшейдек пен көкөніс сатады. Мұндай жерде санитарлық талап туралы айтудың өз артық. Күн көріс қамымен жүрміз деген саудагерлер сатып жатқан өнімнің қайдан келетіні, қалай өсірілгені және қанша уақыт қоймада жатқанынан бейхабар. Санитария эпидемиологияны бақылау комитетінің өкілдері ерте піскен өнімнен сақ болуға шақырады. Құрамда химиялық зат мөлшері шамадан көп жемістен улану қаупі жоғары. Себебі шаруалар өнімін ерте пісіріп, мол табысқа кенелу үшін түрлі тыңайтқышты көп қосады. Былай қарап тұрсаңыз, біз мемлекет қойған барлық талаптарды орындап отырмыз. Салық төлейміз, ал сатып отырған өнімдеріміздің барлығын бақылаудан өткіземіз. Ал базар сыртындағы сатушыларды неге бақыламасқа? Олардың тауарларының қайдан келгені белгісіз. Кейін қайдан да бір улану дерегі тіркелсе, бізге тексеру шаралары жүргізіледі. Сол себепті халықтар тек осындай дұрыс жердегі өніммен ауқаттанса дейміз. Нутрициологтар адам денсаулығына кері әсер ететін жоғарғы мөлшердегі нитраттардан құтылудың жалғыз жолы өнімді дұрыс тазалау дейді. Мамандар 1 литр жылы суға біраз қасық тұз бен сірке суын қосып, соған жеміс пен көкөністі жарты сағатқа салып қоюға кеңес береді. Сосын таза сумен жақсылап шайу қажет. Сондай ақ көптеген импорт өнім ұзақ уақыт сақталу үшін парафинмен қапталады. Оны жақсылап шайып, қабығын толығымен ашып тастаған жөн. Бұл күнгі шарада санитар дәрігерлер тұрғындар мен кәсіпкерлерге сақтық шаралары жазылған үн парақтарды таратты. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК ақыркегі телеарнасы. Халық қатысатын бюджет жобасы бойынша тұрғындар тарапынан ұсынылған жобалар саны белгілі болды. Мамандардың айтуынша қабылданған 41 жобаның ішінен көп дауысқа ие болған 9-ы ғана жүзеге асырылатын болды. Қазіргі күні 2022 жылы қолдау тапқан 2 жоба жүзеге асып, тұрғындар игілігіне берілген.
Осымен екінші жыл қатарынан Орал қаласында халық қатысатын бюджет жобасы жүзеге асырылуда. Соңғы екі жылда жоба аясында 4 идея қолдау тапқан. Биыл ақпан айында шаһар тұрғындарына абаттандырылуы тиіс аумақтарды белгілеп, ұсыныстарын жеткізуге мүмкіндік берілген еді. Осыған орай 2023 жыл бойынша оралдықтардан 41 жобалық ұсыныс келіп түскен. Жобаның арнайы талаптары бар, сол талаптарға сәйкес келетін 13 жоба комиссияның шешім комиссияның қаралымына жіберілді. Нәтижесінде ең жоғары сайтта дауыс береді ғой, сол ең жоғары жинаған 9 жобалық ұсыным жүзеге асыруға өтті. Енді қазіргі таңда осы 9 жобалық ұсыным бойынша сметалық құжаттамалары дайындалып жатыр. Халық қатысатын бюджет жобасы аясында ұсынылатын жобалық идеялардың құны 10 мың айлық есептік көрсеткіш мөлшерінен аспауы тиіс. Біз тұрған демалыс орнындағы мына әткеншектерді орнатуды тұрғындар өздері ұсынған болатын. Қазіргі күні жайық жағалауына келіп, тұрғындар осы орындықтарда демалысын өткізуде. Үздік идеялардың қатарында тынымбақты қабаттандыру ұсынысы да кездеседі. Осылайша бюджет қаржысына жасыл қаланың ажарын жақсарту мақсатын көздеген шараларға шаһар тұрғындары белсенді қатысуда. Айым Сүлейменова, Олег Писаренко, Аймұрат Жағыпар, ТДК 42 телеарнасы. Маңғыстау облысы Ақтау қаласында студенттер арасында 12-ші жазғы универсиада өтіп жатыр. Байрақты бәсекеде еліміздің 50-ге жуық жоғарғы оқу орнынан барған 3000-дай студент бағын сынайды. Универсиада 25-ші мамырда үстел теннисінен басталды. Оған ерлер мен қыздардан құралған 30-дан аса команда қатысты. Биылғы спорт одасының басты ерекшелігі барлық сайыс Каспий жағасындағы қалада болады. Ал бұған дейін әр спорт түрі бойынша бірнеше өңірде өткізіліп келген еді. Жарыс 22-ші маусымда аяқталады. Жеңімпаздарға халықаралық сайыстарға жолдама беріледі. Универсиадаға қатысушылар жеңіл атлетика, тайквондо, дзюдо, жүзу секілді спорттың 20 түрінен сынға түседі. Осы универсиадада жеңген балалар ары қарай жаңағы дүниежүзілік универсиадаға, жазғы универсиадаға қатысуға мүмкіншілік алатын болады. Биыл бұл универсиада Қытай қаласында, Қытай мемлекетінде Чэнду қаласында өтетін болады тамыз айында. Және осы биыл екінші рет өтетін түркі мемлекеттерінің арасында универсиада қатыса алады. Түркістан қаласында қыркүйек айында өтетін болады. Біз студенттердің арасында спортты дамытуға әрқашан дайынбыз. Сапалы электроника мен тұрмыстық техниканы сатып алғыңыз келеме? Олай болса, сіз Мечта электроника және тұрмыстық техника дүкеніне баруыңыз керек. Дәл осы жерде ұялы телефондар мен аксессуарлардан бастап, теледидарлар мен тоңазытқыштарға дейінгі өнімдердің кең ассортименті ұсынылған. Тек 30 маусымға дейін Мечта электроника және тұрмыстық техника дүкенінде 20%-ға дейін кэшбэк жұмыс істейді. Бонустардың көмегімен сіз келесі сатып алуларды төлей аласыз. Құрметті қала тұрғындары мен қонақтары, керемет жаңалық тек маусымның 30-на дейін Мечта дүкендер желісінде 20%-ға дейінгі кэшбэк. Сіз бұл бонустарды келесі сауда жасау кезінде тауар құнының 99%-ын төлеп қолдана аласыз. Ал бұдан да тиімді болу үшін 12 айға дейін Каспи банк арқылы бөліп төлеу мүмкіндігі де бар. Тиімді саудалар үшін Мечтаға асығыңыз. Келіңіздер, біз сіздерді көргенімізге қуаныштымыз. Мечта электроника және тұрмыстық техника дүкені сізді Орал қаласы Құрманғазы көшесі 69, Сырымдатов көшесі 10/1, сондай Ақсай қаласы 5А көшесі 6А мекен жайында күтеді. Интермебель салоны сіздің назарыңызға Түркия, Беларусь және Ресейде шығарылған керемет стиль мен дизайндегі эксклюзивті жиһаздың кең ауқымын ұсынады. Біздің салонда әртүрлі дизайнде, түсте, кез келген стильдегі интерьерге арналған жиһазды таба аласыз. Сіздерді күн сайын демалысы және үзілістіз Орал қаласы Әбілқайыр хан даңғылы 8/1 мекен жайында күтетін боламыз. Осы сәтке дейін келіп түскен жаңалықтар легі осындай болды. Осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерден немесе tdk42.kz сайтынан біле аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан.